Жақсылық жаса декадасын ұйымдастырушы іскер әйелдер ассоциациясының мүшесі Күлбаршын Сипінова. Қайырымдылық аясында аз қамтылған және көп балалы 10 отбасыға көмек ретінде азық-түлік жиынтығы берілді. Әрбірінің бағасы 30-35 мың теңге көлемінде. Проработала здесь 4 года заместителем. Неге дәл осы мектепте ұйымдастырасыздар деп жиі сұрайды. Осы мектепте 4 жыл директордың тәрбиесі жөніндегі орынбасары болып жұмыс істедім. Зейнетке шықтым. Декада аясында осындай акция ұйымдастырудамыз. Меценат Айсұлу Сәбитова. Оның жобалары іске асыру және қайта жандандыру үшін заңдастырылып жатыр. Бұл жобада бірқатар агроөнеркәсіптік кешен ұйымдастырылатын болады. Ол өзін көрсеткісі келмейді. Кең жүректі адам. Орта мектепте 137 оқушы білім алады. Декада аясында оқушылар мен ұстаздарға тәтті сыйлықтар үлестірілді. Тұрғындар ұйымдастырушылар мен демеушіге өз ризашылықтары мен тілектерін білдірді. Я от лица всех родителей. Ата-аналардың атынан демеушілерге алғысымды айтқым келеді. Біздің балаларымызға мереке ұйымдастырып берген үшін. Зор денсаулық тілеймін. Гүлдене беріңіздер. Бізді ұмытпай жиі қуантатындар үшін ризамын. Біз жақында ауылдан көшіп кеттік. Ауылдан көшіп кетсек те ұмытпай демеушілік көмек бергеніне ризашылығымды білдіргім келеді. Декаданы ұйымдастырушылар азаматтарды шетте қалмай қолдан келгенше қолдау білдіруге шақырды. Бақытжан Отарбаева, Кәмшат Такишева, Медет Қайыркен, Шоқан Тәукеев, Көкше ақпарат.